Табигатты аялау адамзаттың борышы. Қарағандылық Сәкен Келдібаев құстарды қарсы алайық көктемгі акциясын бастады. Акция аясында қала бойынша 100 құс ұясын жасауды қолға алмақ. Қоғам белсендісі бұл жобаны Қарағандының 90 жылдық мерейтойына арнамақ. Бірінші осы Әл-Фараби мектебіне келіп тоқтадым. Осында мені келіп ұсыныс бергенде бәрі қолдай кетті. Мұғалімдері де, мектеп басшылары да. Yani okuşlarımın birinci gün yolukkanı ödü, canları bağlılar bir de gözlerinden ot çaylayıp, olsa kızılışlık bildirdi. Allah özleri jaksı onda jasayık, onda jağı materialların berdik. Mine osu ol materialları arkalı özleri osu yaşıktı, ölşemmen jasap şıqa tırstı. Mine sonuqtan bu yaşık bizden köktemde keletin kustarga jaksı kızmet jasaydı dep oylayın. Әл-Фараби атындағы мектеп гимназиясының ұжымы акцияны алғаш болып қолдағандардың бірі. Білім ордасының ерікті оқушылары қоғам белсендісімен бірге құс ұясын жасауды үйреніп жатыр. Осы тақтайларды өлшеп алып құстарға көктемге ұя жасау үшін істеп жатыр. Мына біз тақталарды кесіп, аралап, өлшеп жасадық. Және оларға мына қарсаңыз, бөшеге отметка қойдық, иә. Жаңа шүрпілермен осы. Сол енді қазір біз енді оны құрастырамыз. Сәкен Келдібаевтың негізгі мамандығы агроном. 42 жыл ауыл шаруашылығында еңбек еткен. Зейнетке шыққаннан бері құстар әлемін зерттеумен айналысады. Бұл флешмобтың қанаттыларға тигізер пайдасы зор, дейді маман. Енді флешмоб мен бүкіл Қарағанды халқына ұсынам. Әрмен қарай жалғатып, кемі енді қала бойынша бір 100 шақты құстың ұясын десек те қаншама пайда келтірер табиғатымызға, және бірден осы құстарды аман алып қалуға. Әрине бұны мені қолдап әкетеді деп сенемін. Құстарды қарсы алайық акциясын бүкіл қарағандыларға жолдаймыз.